Төртінші өнергәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер атты жолдаудың басым бағыттары бойынша кадрлар даярлану қажет. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректорын қабылдауда президент осылай деді. Кездесуде Нұрсұлтан Назарбаев университет тарапынан атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижелерін атап өтіп, жаһандық экономикалық және технологиялық өзгерістер жағдайына бейімделген жас мамандарды оқыту ісіндегі жоғарғы оқу орындарының рөліне баса назар аударды. Ал Ғалымқайыр Мұтанов елбасыға университетті трансформациялау және оқу үдерісін заманауи талаптарға бейімдеу нәтижелері жөнінде баяндады. Сондай-ақ оқу орнының басшысы IT және жаңа технологиялар саласындағы жобалардың іске асырылу барысы жөнінде мәлімдеп, оқу орнының базасында құрылған IT технопарк аясында университет аралық өзара ықпалдастықтың орнағанын айтты. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ректорының мәліметіне сәйкес, бүгінде осы оқу орнындағы студенттердің 60%-дан астамы жаратылыстану ғылымдары бойынша білім алуда. Қазақстанның ең үлкен басты университетін басқарып отырсын. 20 мың студенті бар университет бізде жоқ. Шетелдік студенттерді білім алады. Қазақстанның ұздардың ішіндегі университеттің рейтингі де жоғары. Бәріміз білеміз, еліміздің негізгі оқу орны болып саналатын жерде жұмыс істеп жатсын. Қазір университеттегі ғылымды өркендетіп өндіру мәселесі, жаңа экономикаға байланысты индустрияға, ғылымға, техникаға, ақпарат құралдары мамандарын дайындау мәселесі қолға алынып жатыр. Осының барлығы қалай жүріп жатыр? Соңғы жолдау индустрия 4.0 үлкен міндет дейді, әсіресе жоғары оқу орындарына, оның ішінде ұлттық университеттерге. Өйткені рухани жаңғыру болсын, сонымен қатар индустрия 4 болсын, олардың тікелей негізгі жұмысы осы университеттердікі. Қазіргі заман талабына сай боламыз десек, осыған біз лайық болуымыз керек. Сол себепті және сіз өзіңіз айтқандай барлық жан жақты біз өзіміздің университетімізді трансформациялау жасадық. Негізгі мақсатымыз әлемдік деңгейдегі зерттеу университетіне айналдыру. Одан жай ғана емес, алдын қатарлағы университет заман талабына сай мамандар ғана емес, сонымен қатар ғылымды дамыту, инновацияны дамыту. Жалпы университеттер қазіргі инновациялық экономиканың драйвері болуға тиісті, өзім солай қабылдаймын. Сол бағытта біраз жұмыстар жасадым, бірнеше жаңа жобаларды қолға алдық. Ол біріншіден өзіңіздің қолдап, өзіңіздің инициатива жасаған суперкомпьютер. 2015 жылы Қытайдың президентімен жолыққан кезде өзіңіздің ұсынысыңыз болды. Соңына түсіп 2 жылда жүріп, қазір 2 үкіметті аралық келісімге қол жеткіздік. Егер барлығы дұрыс орындалатын болса, осы жылдың бірінші жартысында суперкомпьютерді алғанымызға деп отырмын. Сол үшін сізге көп рахмет айтқым келеді.